Сәлеметсіздер ме, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Каналға тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Мұқағали Мақатаев өлеңдері. Өлім, өлім, өлім деп не қыламыз күрсініп? Өлген адам көмілмек, тірі адамға тіршілік. Өлім, өлім, өлім деп өкінеміз несіне? Өлген адам көмілмек, тірі адамға несібе. Тірі адамдар өлмесін, тіршілікке келгесін, шамы ертерек сөнбесін, шаруасын жөндесін, жаманшылық көрмесін, тірі адамдар өлмесін. Жасай берсін тірі адам, жыламасын, шаттансын. Бір адамнан мың адам мына өмірге аттансын, мың түтін боп от жансын. Жасай берсін тірі адам. Тірі адамдар өлмесін, тіршілікке келгесін, шамы ертерек сөнбесін, шаруасын жөндесін, жаманшылық көрмесін, тірі адамдар өлмесін. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет! Каналға тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар.